тапсырмалардың тақырыптық тестінің видео шешімін бастаймыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз электромагниттік тербелістер мен толқындар. Бірінші сұрақ: электромагниттік құбылыстар физикасында Фарадейдің енгізген жаңалығы қандай еді? Бұл жердегі ең маңызды жаңалығы бұл өріс ұғымын енгізуі. Себебі осы кезге дейін Фарадейдің енгізген жаңалығына дейін денелер бір-бірімен әсерлескен кезде олар жақыннан әсерлеседі. Жақыннан әсерлесу теориясы болатын. То есть ол денелер бір-бірімен алыстан әсерлесе алмайды. Олар сразу, то есть бір жерде бір денеге әсер еткен кезде олар сразу бір-біріне әсерлеседі деген ұғым болған. Ал Фарадейдің енгізген жаңалығы ол екі дене алыстан бір-бірімен әсерлескен кезде ол ортада бір өріс тудырады бір дене. Сол осы өрістің арқасында ол екінші денеге әсер етеді. То есть екі денені бір-бірімен әсерлестіруші нәрсе ол өріс деген бір жаңалық енгізді. Бұл басты, то есть 20-шы ғасырдың маңызды жаңалықтардың бірі десе болады, 19-шы ғасырдың. Екінші сұрақ: электромагниттік толқындардың бар екендігін тәжірибе жүзінде дәлелдеген ғалым бұл бізде Герц. Ең алғаш бұл ұғымды енгізген электромагниттік толқындардың, то есть теориясын ең алғаш Фарадей айтып бастаған, кейін бұны тәжірибе жүзінде дәлелдеген бұл бізде Герц болады. Генрих Герц. Үшінші сұрақ: жарықтың электромагниттік толқын екендігі не арқылы дәлелденді? Тәжірибе жүзінде дәлелденген кезде электромагниттік толқындардың таралу жылдамдығы ол жарықтың таралу жылдамдығымен сәйкес келді. Демек айтылады, то есть электромагниттік толқын, то есть немесе жарық ол электромагниттік толқынның бір түрі деген бір ұғым, то есть пайда болады осының әсерінен. Төртінші сұрақ: электромагниттік толқынның негізгі сипаттамасы не болып табылады? Бұл бізде жиілік болып табылады. То есть кез келген нәрсені анықтайтын нәрсе, мысалға ол атом дейтін болсақ денелерді, ал электромагниттік толқынның негізгі сипаттамасы, то есть оның негізін анықтайтын нәрсе ол бізде жиілік болып табылады. Бесінші сұрақ: ашық тербелмелі контур мен жабық контур арасындағы айырмашылық неде? Жабық тербелмелі контур ол бізде тек қана жаңа конденсатордың ішінде пайда болатын өріс, электромагниттік тербелістер бізде осы өрістің ішінде ғана пайда болады. Ал ашық тербелмелі контур ол бізде, то есть бүкіл кеңістікте пайда болады. Тек қана, то есть конденсатордың ішінде емес, конденсатор мен жаңағы біздің катушкамызда емес, полностью кеңістікте пайда болады. Айырмашылықтары осында. Алтыншы сұрақ: толқындардың басты қасиеті қандай? Толқындардың басты қасиеті ол бізде зат тасымалдамайды, ол тек қана энергия тасымалдайды. Жетінші сұрақ: электромагниттік толқынның басты энергетикалық сипаттамаларының бірі не ол? Ол бізде жарықтың толқын шығаруының бұл бізде ағынның тығыздығы болып табылады. Ол бізде, то есть J деген әріппен белгіленеді. J, то есть J емес I деген әріп, бізде омега көбейту С болады. То есть толқын энергиясының тығыздығын жарық жылдамдығына көбейткенге тең болады. Сегізінші сұрақ: электромагниттік толқын шығаратын бөлшектің қозғалысы қандай болады? Кез келген бөлшек электромагниттік толқын шығару үшін ол үдемелі қозғалу керек. То есть егер ол бір қалыпты қозғалатын болса, ол жерде электромагниттік толқын бізде шығара алмайды ол бөлшектеріміз. Тоғызыншы сұрақ: электромагниттік өріс тығыздығының жиілікке тәуелділігі қандай? Ол жиіліктің 4-ші дәрежесіне тура пропорционал. Себебі бұл электромагниттік өріс тығыздығы деп отырғанымыз ол бізде энергияға байланысты. Эпсилон 0 E квадрат бөлінген 2 деген. Ал біздің мына электр өрісіміздің пайда болуы үшін бөлшек үдемелі қозғалу керек. Ал үдемелі дегеніміз ол бізде омега квадрат неге тең? R-ге тең. То есть осыны біз не деп айтсақ болады? Немесе омега квадрат R емес, омега квадрат X max деп айтайық. Тербелмелі қозғалған болған үшін. Ал омега дегеніміз бұл жиілікке тура пропорционал, то есть жиіліктің 4-ші дәрежесіне тура пропорционал десек болады. Екі электроды бар шыны түтік дегеніміз не? Ол бізде когерер деп аталады. 11-ші сұрақ: модуляция дегеніміз не? Ол модуляция дегеніміз жоғарғы жиілікті тербелістердің белгілі бір шамасын төменгі жиіліктегі шамаға сәйкестендіру. Ол бізде модуляция деп аталады. Ол бізде жоғары жиілікті сәуленің толқыны жаңағы тербелістің ол несі болуы мүмкін, амплитудасы болуы мүмкін, жиілігі болуы мүмкін. Соны төменгі жиіліктегі тербелістің несімен сәйкестендіру, жиілігімен немесе амплитудасымен. 12-ші сұрақ: детекторлеу дегеніміз не? Детекторлеу дегеніміз модуляцияға кері шама, то есть төменгі жиіліктегіні ол жоғарғы жиіліктегімен сәйкестендіру, то есть кері айналдыру, аудару. 13-ші сұрақ: таратқыш антеннаның тікелей көріну аймағындағы жүзеге асырылатын толқын түрі бұл бізде не болып табылады? Ультра қысқа толқындар
То есть көріну аймағында ғана жүзеге асады. Мысалға бір жерді алатын болсақ, жер болатын болса, мына жерде біздің таратқыш антенна болатын болса, ол тек қана мысалға өзінің көрінетін аймағына ғана тарала алады. То есть мысалға мына жерге дейін ғана S деген қашықтыққа дейін тарала алады. То есть ар жағындағы қашықтыққа ол тарала алмайды. То есть бұл бізде ультра-қысқа толқындар осылай таралады. 14-ші сұрақ. Электромагниттік толқынның көлемдік энергия тығыздығы осынша болатын болса, толқын шығару ағынының тығыздығы қандай болады? Толқын шығару ағынының тығыздығы ол бізде I әрпімен белгіленеді, ол омега квадрат, то есть омега квадрат емес, омега С просто, 2 көбейту 10-ның минус 16 дәрежесін сантиметр кубқа бөлеміз, то есть 10-ның минус 6 дәрежесіне көбейтеміз жарықтың жылдамдығына 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі. Сол кезде бізде не болады? 6 көбейту 10-ның минус 2 дәрежесі қуат бөлінген, не десек болады? Джоуль емес, то есть ватт бөлінген метр квадрат. Бұл бізде интенсивтілікпен де сәйкес келеді. Электромагниттік толқын энергиясы тығыздығының шекті мәні осынша болатын болса, толқынның аумақтағы электр өрісінің кернеулігінің максимал мәні және интенсивтілігін анықтаңыз дейді. Бұл бізде I берілген. Интенсивтілікті анықтауымыз керек. I көбейту С. Энергия интенсивтілігі так бізде негіз. То есть I-ды анықтау керек дейді. 2-де 2, 10-ның минус 10 дәрежесін көбейтеміз 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесіне. Интенсивтілігі 6-де 6, 10-ның минус 2 дәрежесі. Ватт бөлінген метр квадрат. Кернеулігінің максимал мәнін анықтаңыз дейді. Ол бізде омега дегеніміз эпсилон 0 E квадрат бөлінген 2. Осы жерден біз нені табамыз? Кернеулікті табамыз. Кернеулікті тапсақ мәні шығар. 16-шы сұрақ. Радар импульстік қуаты 100 киловольт. Сәуле шығаратын қуаттың көлемін қамтитын аудан осынша болатын болса, электр өрісінің ең жоғары кернеулігін есептеңіз дейді. То есть біз бұл жерде несін таба аламыз? Интенсивтілігін таба аламыз. Ол бізде қуаттың ауданға қатынасы. 10-ның 5 дәрежесін бөлеміз 2-де 8, 10-ның 6 дәрежесіне. То есть сонда бізде не ол? 1 бөлінген 2-де 8, 10-ның минус 1 дәрежесі. Осы жерден енді біз интенсивтілік дегеніміз E квадрат бөлінген 2 көбейту С десек болады. Осы жерден біз енді E'ні табуымыз керек. E'ні табу үшін 2I бөлінген эпсилон 0 С түбір астында десек болады. 2 көбейту 10-ның минус 1 дәрежесі эпсилон 0 бізде 8,85, 10-ның минус 12 дәрежесі 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі и 2-де 8 астында бар бізде. Осының барлығы түбір астында. Енді осыны есептеуіміз керек. 10-ның минус 2 көбейту 10-ның минус 1 дәрежесін, то есть 0,1, бұны бөлеміз 8,85, бөлеміз 3-ке, бөлеміз 2,8-ге, и оны көбейтеміз 10 мыңға. Сол кезде бізде шамамен 27 деген мән шығады екен. То есть түбір астына алуымыз керек 27-ні 5-те 2. Шамамен 5-те 2 вольт бөлінген метр десек болады. Арқата жалғастырамыз. 17-ші сұрақ. Алматыдағы Көктөбе орналасқан телемұнараның биіктігі 372 метр, хабарлау антеннасының биіктігі 10 метр, Көктөбенің өзінің биіктігі 250 метр болса, телехабарлар қандай қашықтықта қабылданады дейді, жердің радиусы. То есть жер бар, примерно салайық, мына жерде бізде жаңағы неміз бар, телемұнараның қабылдау антеннасы бар, и одан осылай алайық, белгілі бір қашықтыққа таралады, бағанағы біздің ультра-қысқа толқынымыз. То есть осы жерге дейін жетеді дейтін болсақ, осы қашықтық S де болса, осыны табуымыз керек. Енді жердің радиусын алсақ, R болса, жердің радиусы R болса, то есть RR. Мынау қабылданатын біздің қашықтығымыз, то есть біз жанама бойымен кетеді, сол себепті мына радиуспен 90 градус бұрыш құрайды. R, ал мына биіктік, мына бүкіл біздің биіктіктеріміздің қосындысы. Бұл бізде қанша болады? Так, 622, 632 метр. То есть H 632 метр. Енді мына біздің S деген қашықтығымыз, то есть енді бір формасын шығарайық. Сонда R плюс H-тың квадраты дегеніміз не болады? S квадрат қосылған R квадрат Пифагор бойынша. Мынаны ашатын болсақ, не болады? R квадрат қосылған 2RH қосылған H квадрат
тең болады s квадрат қосылған r квадрат. R квадрат пен r квадрат қысқарады. Мына 2rh пен мына h квадратты салыстыратын болсақ, бұл бізде өте кішкентай шама болады. Сол себепті біз бұны жойып жіберсек болады. Сонда біз s-ті табу үшін түбір асты 2r просто h деп жазамыз. Бұны есептейік. Енді мәнін r деген 6400 км дейді. Тағы да 3-нен қосамыз. Көбейтеміз 632 метр дейді. Оны тағы да 2-ге көбейтеміз. И осыны түбір астынан шығарамыз. Сол кезде шамамен бізде қанша шығайын деп тұр? 89-да 9 километр. То есть осынша қашықтыққа тарала алады деген сөз. Келесі 18-ші сұрақ. Радиолокатордан жіберілген импульстың нысанаға барып және одан шағылысып қайтып келу уақыты осынша болатын болса, нысанаға дейінгі қашықтық. Ол бізде не болады? ct бөлу 2, То есть 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі, 10-ның минус 4 дәрежесі, бөлеміз 2. То есть бізде бұл 15.000 метр, немесе 15 километр болады деген сөз. Радиолокатордың жұмыс толқын ұзындығы 5 см және шағылатын импульстың ұзақтығы 1 микросекунд болса, импульстың ұзындығы қандай болады? Импульстың ұзындығы керек. Импульстың ұзындығы дегеніміз импульстың ұзақтығына нені көбейтеміз? Жарық жылдамдығын. 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі, көбейтеміз 10-ның минус 6 дәрежесі. Сол кезде бізде 300 метр болады. Нысанды анықтаудың ең аз қашықтығы қандай болады? Нысанды анықтаудың ең аз қашықтығы, то есть бізде осы импульстың несі осынша болатын болса, онда біз ең аз қашықтығы осыны 2-ге бөлеміз. То есть импульстың ұзындығын 2-ге бөлеміз, 300 метрді 2-ге бөлеміз. Сол кезде бізде ең аз қашықтығы 150 метр болады. 20-ші сұрақ. Кеме радиолокаторы теңіз бетіне 25 метр биіктікте орналасқан. Қабылдау антеннасы да осы биіктікте. Есептеу кезінде жердің қисықтығын ескермей, локатор қандай қашықтыққа дейін жұмыс істей алады және жиілікте шығарады дейді. Қандай жиілікте шығарылады дейді. Енді бізде қандай қашықтыққа дейін локатор жұмыс жасай алады? Біз соны табуымыз керек. Ол үшін біз жаңағы өзіміздің немізді қолданамыз. Негізгі формуламыз сол s тең болады түбір асты 2rh. Осыған салып есептейміз. Сол кезде бізде қанша шығады? Сразу есептеуін шығарайық. 2 көбейту 6400 километр. И көбейтеміз 25 метр. Түбір астынан бізде 17,8 дейді. Шамамен 17,8 километр деген жауап шығады. Енді бізде радиолокатор таратады. Енді қабылдау антеннасы да осы биіктікте дейді. То есть мына жақтан бізде антенна жіберсе, мына жақтан антенна қабылдаса, екеуі де бірдей биіктікте болса, екеуі бір-біріне қарсы жол жүреді. Получается, оны 2-ге көбейтеміз, тағы да ол 35-те 6 километр деген болады. Енді жиілігі керек. Жиілік болу үшін бізде толқын ұзындығы болу керек еді. Сол себепті бізде ол жиілікті таба алмаймыз. 21-ші сұрақ. Радиолокатор 5 см толқынмен жұмыс жасайды. Ұзақтығы 5 микросекунд импульстар шығарады. Әр импульсте неше тербеліс бар? Тербеліс санын табу үшін импульстың ұзақтығын біз бөліп тастаймыз периодқа. Импульстың ұзақтығы ол бізде 1,5 микросекунд, 1,5 10-ның минус 6 дәрежесі. Периодына бөлеміз. Период деген 5 см-ді лямбданы c-ға бөлеміз. 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесіне. Екеуін қысқартатын болсақ, бізде не болады? 0,3. Бұл бізде 3 болады. 9000 болады, n дегеніміз. Мақсатты анықтаудың ең кіші қашықтығы дейді. S минимум керек бізге. S минимум бағана айттық. Импульстың ұзақтығы бар. Импульстың ұзақтығын, то есть бөліп 2 деп аламыз. То есть 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі, 1,5 10-ның минус 6 дәрежесі бөлеміз 2-ге, 4,5, сонда 225 метр деген болады. 22-ші сұрақ. Телецентрдің сәуле таратушы антеннасының жер бетінен биіктігі 300 метр, ал қабылдаушы антеннаның биіктігі 10 метр. Таратқыштан қандай шекті қашықтықта қабылдау жүргізіледі дейді. Мысалға былай бір алатын болсақ, мына жерде бізде тарататын антенна бар, қабылдайтын антенна бар десек, екеуіне былай бізде өту керек. Жердің радиусы бар, r дейтін болсақ, мына бізде h1, мына бізде h2. Бағана мынау s1, мынау s2 болса, біз s1-ді қалай таптық?
түбір асты 2 RH1 дедік, олай болса S2 дегеніміз түбір асты 2 RH2 болады, H1 H2. Енді осы екеуін бір-біріне қосамыз. S табу үшін түбір асты 2 RH1 қосамыз, түбір асты 2 RH2. Олай болса бұны шығарайық. Көбейтеміз 2-ге, көбейтеміз 300-ге. Түбір астынан шығарамыз. Шамамен 61-де 97 дейді. 61-де 97 километр. Екіншінікін есептейміз. И оған 61-де 97-ні қосамыз, 61 бүтін осылай жазайық, 73 километр. Шамамен екеуін қостық, X деген бір шама шықты жаңа, 73-те 3 километр деген жауап шығады шамамен. Енді келесі сұрақ, тоже бір импульстегі тербеліс саны дедік, оны табу үшін жаңағы импульстың ұзақтығын периодқа бөліп тастаймыз. Әрбір импульстың ұзақтығы бар бізде. Ол бізде сонда 2 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесін бөлуіміз керек. 15 сантиметр. 3 көбейту 10-ның 8-і. Енді қанша шығады? Екеуін қысқартамыз. 5-тен береміз. 0,4 10-ның 4 дәрежесі немесе 4000. Ең үлкен қашықтығын табу үшін ct бөлу 2 дейміз. 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесі, 2 10-ның минус 6 дәрежесін бөлеміз 2-ге. То есть бізде 300 метр деген жауап шығады. Осымен біздің талдауымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.